Ягни, мына кездесуде жеңиске жеткен спортшы актык жекпе-жекке жолдама алатын болады. Енді алдарыңызда осы турнирдің фавориті деп айтсақ болады Гагита Аркания, Грузиядан келген каратэші. Еліміздің жиі қонағы, кезінде Маңғыстау облысының атынан сынға түскен жайы бар Гагитан. Және оның қарсыласы Игорь Чехмарев. Негізі осы Гагита мен Игорь халықаралық турнирде бір салмақта өнер көрсетеді. 84 келіге дейін бірнеше халықаралық турнирлерде бір-бірімен кездесіп, Қазақстанда да енді оқу-жаттығу жиынында бір салмақта жұмыс істеп осы Игорь мен Гагита. Енді салмақта, яғни, айырмашылық аса жоқ. Аса жоқ, бірақ Гагита енді өз жасына қарап өте дәрежелі спортшы. Соған қарай енді Игорьде біраз нәтиже сол Гагитадан үйреніп, бірнеше жылдай болды осы артынан қалмай. Енді бірінші секундында көріп тұрсыз, өте тырысты және өте мықты шабуылдарын өткізіп жатыр Игорь. Өте мықты және жақсы настроймен шықты Игорь. Көрініп тұр бірінші секундынан бастап. Екі спортшы да жақсы, өте жақсы техникаларын көрсетеді, соққыларын, қол аяқтары. Игорь Чехмаревтің аяқ алысы жаман емес. Өздеріңіз білесіздер, бұл жігіт Жамбыл облысын каратэ мектебін түлегі. Николай Рипиннің жолын кескен болатын бұған дейінгі кездесуде. Айналып аяғымен соққы істеді Гагита. Өте тартысты өтіп жатыр енді бірінші раундымыз. Бір темпті сақтауда Гагита. Грузиялық каратэшін ерекшелігі де сол. Өте жақсы соққы көрсетті Гагита қолымен. Бірінші раундымыз аяқталды. Демалып алуға мүмкіндік берілуде. Жасы 31-де де болса да енді жас каратэші секілді енді шапшан, жылдам қимылдауда Гагита енді өмір бойы каратэде осы өткіз жүр өзі 20 жылда есті отыз өзіңізде 20 жылдай болды осы спортта тек қана каратэде. Енді Гагита әлемге даңқты спортсмен, әлем чемпионы, бірнеше Европа чемпионаттарының жүлдегері және халықаралық А-класы турнирлердің жеңімпазы. Қысқаша тағы да айтып жіберсек, енді Гагитада жылына 3-4 рет өзінің семинарлары бар. Енді бірнеше мемлекеттерге шақырады оны Гагитаны өздеріне. 2-3 күнге болады, бір жетіге болады.
өзі барып енді жас спортшыларға, жас балдарға осындай не семинарлар өткізеді. Тәжірибесімен бөліседі. Иә, тәжірибесімен бөліседі. Сол үшін өте жақсы ақша алады. Осылай да кетсе екендігі кетемен. Иә, әлем чемпион айтары бар. Көріп тұрсыңдар, Дига Гита өте қатты соққы жасады. Соққы жасады. Енді бұл кәсіби деңгейде ұйымдастырылып отырған жарыс болғандықтан солай енді. Міне көріп отырмыз, жанкүйерлер де спортшылар үшін уайымдап отыр. Енді бұл спорт болғандықтан ондай жағдайлар болып тұрады. Осы көлемнен жақсы көріп тұр. Гагита Игордың қасын жарып жіберді. Иә, қазір дәрігерлердің көмегіне жүгінген. Міне осы да. Біздің режиссерлер әртүрлі ракурсте көрсетіп жатыр сол сәтті. Міне қайта бабына келтіруге тырысуда. Медбике енді көреміз. Игорь Чехмаревтің енді женіске деген жігерлігі басым. Әрі қарай жалғастырады. Жарысты тоқтатпайды. Кейде енді спортшылар жарысты жалғастыруға бас тартып жатқан жағдайлар болады. Бірақ енді бұл жолы Игорь Чехмарев ондайлардың қатарынан емес. Енді ереже жайлы айта кетсек, осы кәсіпқой каратэнің енді ережесі. Бір ерекшелігі мен осында мен қатты соққыларды көрдіңіз. Игордың қасы жарылып, осы дәл осы моментте енді Гагитаға тек қана бір ескерту беріледі. Ал енді спорттық каратэде мұндайға жол жоқ енді. Жол жоқ, ойықта жоқ. Ондай қатты енді соққы тигізсе, осында мен қасымен жарып, ойықтың спорттық каратэде енді төреші спортшыны жарыстан шығарады. Кені контакты өте қатты контакт болғаннан көрі сол төрешілердің шешімі сондай қабылданады спорттық каратэде. Ал міне осындай кәсіптік каратэде енді көріп тұрсыз қатты тиді, бірақ бір ғана ескерту берілді спортшыға болды. Бірақ одан көрі енді тағы да сондай қатты соққысы болса, сонда ғана спортшы жарысын шығарылады. Осы енді каратэнің енді қызығы осы болып отыр. Енді кәсіпқой каратэнің қызығы осы да. Жағдай ұшынған секілді енді одан әрі де Гагита Аркани өзін айла тәсілдерін көрсетуде. Соққын қатты бұғылған соншалықты міне көрдіңіз ба? Игорь жарақат алып қалды. Енді дегенмен енді Игорь жарысты жалғастыруда, қайтадан оралады татами төріне. Бұл да қажырлы қайраттық. Гагитаның енді мүмкіндігі бар, кішкене демалып алып, тынығып алып, қайтадан бабына келу. Күшін жинап алып, иә. Не қайта болды. Өте жақсы соққы өтті, иә. Игорьде жақсы соққыларын көрсетіп жатыр. Екінші раундтың аяқталуына аз ғана уақыт қалды. Екінші раундымыз енді бірінші раундқа көрі өте тартысты өтіп жатыр және қызықты да. Көп жұмыс істеп жатыр екі спортшы. Екі спортшы да көп шабуылда. Енді әлем чемпионына шыны керек Игорь Чехмарев лайықты деңгейде қарсылық көрсетуде. Өте лайықты деңгейде.
татами төрінде спортшылардың өнер көрсетуіне еш нәрсе кедергі келтірмеу тиіс, сондықтан төреші бұны қатты қадағалап бақылап тұрады. Не егірінде екі соқсы жақсы өтіп атыр. Өте әдемі әдістерін көрсетуде екі спортшы. Тартысты жекпе-жектердің бірі осы кездесуді айтсақ болады. Иә. Осы жартылай финалымыз өте тартысты. Бірінші жартылай финалымыз. Яғни, өздеріңіз білесіздер, бұл кездесуде жеңіске жеткен каратэші әрі қарай финалда өнер көрсетуге мүмкіндік алады. Ұтылған жағдайда енді қола медаль үшін таласады. Иә. Қола медальіміз енді білесіз. Үшінші орынға ақшасыйымыз $1000. Игерге жанкерлер қолдау көрсетуде. Өте тартысты деп айтуға болады. Осы жартылай финалымыз. Міне кішкентай кимоно, ақ кимоно киген бүлдіршіндеріміз енді АО деп айқайлауда. Енді жанкерлерге түсіндіре кетейін. АО деп көк белбеудегі каратэшіні атайды. Көріп тұрсынды, я. Гагита Аркания, біздің қонағымыз. Ақтық сайысқа жолдама алды. Бірақ енді Игерде өте жақсы, лайықты деңгейінде жұмысын көрсетті. Я көрдіңіздер ме? Міне біріне жақсы соқысы өткізу, я өткізу деміне. Игер Чехмарев мықтылығын Гагитан мойындап қолын көтеруде. Иә. Өте тартысты өтті. Да,